Сәлем достар, біз бүгін тарихтағы ең жойқын 10 жер сілкінісіне тоқталамыз. Олай болса, каналға тіркеліп, қазақ контентін қолдауды ұмытпаңыз. Бірінші орында Жапониядағы жер сілкінісі. Жапония тарихындағы ең жойқын жер сілкінісінің бірі 1923 жылы 1 қыркүйекте Жапонияның Конто аймағында адамзат тарихындағы ең жойқын жер сілкінісі болды. Оның магнитудасы 8,3 балды құрады. Ал Токио мен Йокогаманың толығымен қиратты. Ресми мәліметтер бойынша қаза тапқандар саны 174 мың адам болса, 542 мың адам із-түзсіз жоғалып кеткен екен. Құрбандардың жалпы саны 4 миллионға жуық адамды құрайды. 694 мың үй мен ғимараттардың 381 мыңға жуығы толығымен қираған. Екінші орында Ирандағы ең жойқын жер сілкінісі 1856 жылы 22 желтоқсанда орын алды. Дамғанда болған жер сілкінісінің күші 7,9 балды құрады. Кейінірек анықталғандай, жер сілкінісінің ошағы қаланың өзінен алыс емес жерде орын алған. Ахевану, Таш, Бастам, Шахрут қалалары қираған. Оларға жақын барлық ауылдар қатты зардап шекті және толығымен жойылды. Табиғат апаты 200 мыңға жуық адамның өмірін жалмады. Үшінші орында Гаитидегі жер сілкінісінде 200 мыңнан астам адам құрбан болды. Ол 2010 жылдың 12 қаңтарында Гаити республикасында болған жер сілкінісі. 22.570 адамның өмірін қиды. Ресми мәлімет бойынша 311 мың адам түрлі жарақаттар алған. 869 мың адам із-түзсіз жоғалып кеткен. Апат салдарынан келген материалдық шығындар көлемі 5,6 миллиард евроны құрады. Жер сілкінісінің ошағы Гаити республикасының астанасы Порт-Перес қаласында 22 шақырым жерде орналасқан. Алғашқы жер асты дүмпуі күшті 7 балды құрады. Одан кейін көптеген қайталаулар тіркелді. Кейбіреуі күші 5 балдан да жоғары болды. Төртінші орында Гянджандағы жер сілкінісі 1139 жылы 30 қыркүйек күні Гянджан қаласының маңында болды. 230 мыңға жуық адамның өмірін жалмады. Тарихшылардың айтуынша, элементтердің соққысының күшті болғаны соншалықты оның кесірінен Қапас тауы құлап, соның нәтижесінде облыста 8 көл пайда болды. Оның бірі Гөйгөл. Қазір ол 1965 жылы құрылған Гөйгөл қорығының құрамына кіреді. Бесінші орында Алепподағы жер сілкінісі 1138 жылы 11 қазанда болды. 8,5 балдық апат 230 мың адамның өмірін қиды. Алеппо халқы бірнеше ғасырдан кейін ғана қалпына келтірілді. Алепподағы жер сілкінісі 1138-1139 жылдарда орын алған және қазіргі Сирияның солтүстігінде, Түркияның оңтүстік батысында, кейінірек Иран мен Азербайжанда болған жер сілкіністерінің бір бөлігі болып табылады. Алтыншы орында Үнді мұхитындағы қазіргі тарихтағы ең жойқын жер сілкінісі болып табылады. Әртүрлі мәліметтер бойынша онда 228 мыңнан астам, 300 мыңға дейінгі адам қаза тапқан дейді. Жер сілкінісі 2004 жылы 26 желтоқсанда Үнді мұхитында Сумарта аралының маңында болды. Түрлі бағалаулар бойынша жер сілкінісінің өз магнитудасы 9,1-9,3 балға дейін жеткен. Бұл тарихтағы ең қатты күштердің бірі. Жер сілкінісі цунамиді тудырды, ал 14 елдің жағалауына да жетті. Ол тіпті эпицентрден 6900 шақырым жерде орналасқанына қарамастан оңтүстік Африкадағы Порт Элизабет жағалауына дейін жеткен. Кейбір жағдайларда биіктігі 20 метрден асатын толқындарды жағалауға жеткізген. Жетінші орында Гансу мен Шансидегі жер сілкінісі. Ең қайғылы оқиғалардың бірі 1920 жылы 16 желтоқсанда Қытайдың Гуанцзяу және Шанси провинцияларын жойып жер сілкінісі болған. Оның алғашқы соққыларының күші 7,8 балды құрайды. Одан кейінгі 3 минутқа созылған жер сілкінісінің легі болды. Олардың күшті болғаны соншалықты, олардан пайда болған жер асты қыртысы бүкіл ауылдарды жойып жіберді. Бұл табиғи апатта қаза тапқандардың жалпы саны 270 мың адамды құрады. Көптеген адамдар суықтан қайтыс болды, өйткені олар үйлерінен айырылды. Қытайдың 7 провинциясы мен ауданы зардап шекті. Қираған аумағы 3,8 мың шаршы шақырымды құрады. 8-ші орында тарихтағы ең күшті жер сілкінісі Чилиде болды. 1960 жылы орын алған. Адамзат тарихындағы ең қуатты жер сілкінісі туралы еске салғым келеді. Ол 1960 жылы 22 мамырда Чилидегі. Оны ұлы Чили жер сілкінісі деп атайды. Оның магнитудасы 9,5 балды құрады.
Қатты соққылар 200 шаршы шақырымның аумақтағы дүр сілкіндірді. Жер сілкінісі цунами тудырып, оның толқындары 10 метр биіктікке жеткен. Олар тіпті Гавайдегі Хэллоу қаласындағы эпицентрден шамамен 10 мың шақырым жерде жетті. Айтарлықтай зиян келтірді. Цунамидің қалдықтары тіпті Жапония мен Филиппин жағалауларында да байқалған. 9-шы орында 1988 жылы 7 желтоқсанда КСР тарихындағы ең ауыр жер сілкінісі болды. Арменияның батысындағы Сипатак қаласында 25 мың адамның өмірін қиған және Армения территориясының 40%-ға жуығын қамтыған табиғи апат болды. Осы апат салдарынан 140 мың адамның мүгедек болып, 514 мың адам баспанасыз қалды. Жер сілкінісінің магнитудасы 6,8 балды құрады. Эпицентр бар қаланың өзі, сондай-ақ іргетасына жақын 58 ауылды қиратты. Жер асты дүмпулдері 21 қала мен 300 елді мекенді айтарлықтай зиян келтірді. 10-шы орында Түркияның шығысындағы 2023 жылы 6 ақпандағы 7,8 балдағы жер сілкінісі болды. Бұл 1939 жылдан бері ең күшті жер сілкінісі еді. Оның эпицентрі миллионнан астам халқы бар Газиантеп қаласының маңында болды. Сирияда, Ливияда, Иракта және Армения мен Грузияның шекарасындағы дүмпулдер сезілді. Жер сілкінісінің салдарынан 1000-нан астам адам қаза тауып, 2000-нан астам адам жарақат алды. Жүздеген ғимараттар, оның ішінде Рим империясы кезінде салынған түркі Газиантеп бекінісі және сириялық Алепподағы ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұра тізіміндегі бекініс қирады. Зардап шеккен аудандардағы жағдай және жойқын табиғат апаттарының салдары туралы көптеген ақпараттар таралуда. Алғашқы дүмпулдер Пазирджак ауданындағы таңғы сағат 4:17-де басталады. Европалық жерорта теңізі сейсмологиялық орталығы мәліметі бойынша жер сілкінісінің эпицентрі Газиантеп қаласынан 37 шақырым жерде. Жер сілкінісі жалпы шамамен 10 миллиард рубль шығынды құрады. Бірінші жер сілкінісінен кейін Түркияда 32 жер сілкінісі тіркелді, алайда олардың 6-ы 6 балдан жоғары болған. Олай болса, бүгінгі 10-ды да анықтадық. Видео ұнаса, комментарий жазып, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Қазақ контентінің дамуына үлес қосайық.